Мемлекет мүддесіне еңбек етемін деп келген жас мамандарды арнайы ант арқылы қабылдау жыл сайынғы дәстүрлі шара. Бұдан бөлек ант беру Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет туралы заңымен және ел президенті жарлығымен мемлекеттік қызметкердің ең басты міндеттерінің бірі болып бекітілген. Аталмыш мерекелік шарада ант қабылдаудың үлкен жауапкершілігін сезініп, мемлекеттік қызметтің алғаш табалдырығын аттаған жас мамандар отанға адал болып кәсіби қызмет көрсетуге серт берді. Мемлекеттік қызметшілердің ант беру рәсімі бұл заңмен белгіленген норма. Әрбір мемлекеттік қызметші жаңадан қабылданған кезде ол ант беруге тиісті міндеті бар. Ал бүгінгі іс-шарамыз негізгі мына еліміздің бас құжаты Конституция күні мерекесіне орай салтанатты түрде ант беру рәсімі бұл дәстүрлі форматта өткізілуде. Бүгін жалпы 5 адам қабылдайды. Бұл негізінен мына жаңадан мемлекеттік кірістер қалалық басқармасына келген мамандар. Ант қабылданған сәттен мемлекеттік қызметкер білуі тиіс дүниенің бірі маман әдебі. Бұл турасында облыстық әкім аппаратының әдеп жөніндегі уәкілі Ринат Арыстанбек түсіндірді. Жалпы енді әдеп жөніндегі уәкіл туралы лауазымға келетін болсақ, бұл елімізде осы 2015 жылы Қазақстан Республикасы президентінің 29 желтоқсандағы жарлығына сәйкес, мынау мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мынау мемлекеттік қызметшілердің әдебін мониторингтеу осы салаға қатысты осы әдеп жөніндегі уәкілдің лауазымы енгізілген болатын осы елімізде. Мемлекеттік қызметте жүргенде мынау жалпы қоғамда қабылданған моральдық әдеп нормалары бар. Осы талаптарды қатаң сақтауы қажет. Мемлекеттік әкімшілік қызметке жаңадан қабылданған маман ретінде ант бергендердің арасында Жадыра Бисенғазинова да бар. Ол бүгінгі шара ертеңгі еңбек жолының жарқын бастауы екеніне сенімді. Өндірістік емес, төлемдер бөлімінің жетекші маманы болып келем. Жұмысымызға адал да, білікті де, қызмет етуге салтанатты түрде ант бердік. Салтанатты шараның соңына қарай жас мамандарға жауапты сала өкілдері ел мен мемлекет алдындағы үлкен жауапкершілік турасында кеңестермен бөлісті. Назира Дах, Евгений Жетников, Алтай Ақпарат.